Сәлеметсіңдер ме, екінші сынып оқушылары? Бүгінгі біздің тақырыбымыз бұл ненің суреті? Что здесь нарисовано? Ең алдымен балалар, жаңа сөздермен танысып. Давайте познакомимся с новыми словами. Қоршаған орта. Окружающая среда. Тау, горы. Бұлт, облако, тучи. Гүл, цветок. Кірпі, ежик. Тағы да бір рет қайталайық. Повторите за мной. Қоршаған орта. Тау, бұлт. Гүл, кірпі. Жақсы балалар, есімізде сақтап қалайық. Балалар, қоршаған орта дегеніміз біздің айналамыздағы барлық заттар. Мысалы, тау, күн, бұлт, жануарлар, өсімдіктер, тағы басқалары. Ребята, окружающая среда – это весь окружающий мир человека. То есть все, что есть вокруг нас. Например, солнце, горы, тучи, животные, растения и так далее. Балалар, енді бәріміз бірге мәтінді оқиық. Давайте прочитаем текст. Саша сурет салады. Мынау бұлттың суреті. Мынау таудың суреті. Бұл қоршаған ортаның суреті. Саша рисует. Это рисунок облака. Это рисунок гор. Это рисунок окружающей среды. Енді балалар, тапсырманы орындайық. Көп нүктенің орнына сурет бойынша сөзді қойып оқы. Мы должны прочитать предложение с помощью рисунков. Первое предложение. У нас нарисован цветок. Значит, где многоточие мы должны поставить цветок. Как цветок на казахском? Правильно, гүл. Первое предложение будет бұл гүлдің суреті. Второе предложение. У нас на картинке облако. Облако на казахском? Правильно, бұлт. Значит, составляем предложение. Бұл бұлттың суреті. Келесі соңғы сөйлем и последнее предложение. У нас на картинке горы. А горы на казахском? Тау, правильно. Бұл таудың суреті. Давайте прочитаем еще раз. Бұл гүлдің суреті. Бұл бұлттың суреті. Бұл таудың суреті. Балалар, енді қарашы сөзін қатыстырып сөйлем құрайық. Давайте составим предложение по картинкам, используя слово «посмотри». Например, посмотри, это рисунок туч. На казахском будет «қарашы, бұл бұлттың суреті». Посмотри, это рисунок гор. Қарашы, бұл таудың суреті. Посмотри, это рисунок цветка. Қарашы, бұл гүлдің суреті. Посмотри, это рисунок белого медведя. Қарашы, бұл ақ аюдың суреті. Посмотри, это рисунок ежика. Қарашы, бұл кірпінің суреті. Посмотри, это рисунок льва. Қарашы, бұл арыстанның суреті.
осымен біздің сабағымыз аяқталды. Спасибо, ребята, за внимание. Сау болыңдар.